Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде кешкі қорытынды жаңалықтар студияда Абылай Мақсұтбек. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Семейде биыл қатты тұрмыстық қалдықтарды сұрыптау жүйесі енгізілмек. Бұл туралы қала әкімі Ермак Сәлімовтің есеп беру кездесуінде айтылды. Үш күнде 2 миллионға жуық берешек өндірілген, қаламызда борышкер шарасы өткізілуде. Ұлы абайға адалдық. Осындай атаумен қаламызда дыбыстық аудио көрме ашылды. Қордайдағы жанжал кезінде зардап шеккен тілеген Құдашбаев қалматыдағы ауруханада операция жасалды. Ақсақалдың және осында емделіп жатқан өзге де науқастардың жағдайын білу үшін денсаулық сақтау вице-министрі Камалжан Надыровтар найы барды. Емделушілермен тілдесіп, қал жағдайын білді. 78 жастағы қария төлеген Құдашбаевқа кеше облыстық көпсалалы ауруханада операция жасалып, сынған жамбасы қалпына келтірілді. Дәрігерлердің сөзінше, ақсақалдың қазіргі жағдайы бір қалыпты. Қасынан бір елі қалмаған Зура Құдашбаева жұбайын аман алып қалған дәрігерлерге ризашылығын білдірді. Атаңның жағдайы қазіредмей. Кислородпен жатыр, реанимациядан жамбасына чеге қағып, операция жасап шықты. Мына біздің осы жердегі мына Олысыны доғдыр ғой мынау. Осы доғдырларға мыңда бір рахмет. Үлкені де кішісі де жаны қалмай, кешелі бағарда біз кегелі жаны қалмай бізді бірінші ұстап тұр қазір. Жақсы рахметімді айтамын доғдырларға. Операциядан енді шыққан қарттың азап қобалжығаны да байқалады. Өмір үшін арпалысқан азаматтарға алғысын айтып, жанарындағы жасын жасыра алмады. Төлеген Құдашбаевтан бөлік, бұл ауруханада тағы да 5 адам жатыр. Олардың екеуі жансақтау бөлімінде, дейді дәрігерлер. Қазір оларға тиісті медициналық көмек көрсетілуде. Бұл оқиғаға байланысты 178 адам медициналық көмекке жүгінген. Қазіргі уақытта 25 науқас Алматы клиникаларында ем қабылдауда. Сонымен қатар 11 адам Қордай ауданының орталық ауруханасында жатыр. Олардың біреуі жансақтау бөлімінде. Жалпы Қордай ауданынан 20 азамат санавиациямен Алматыға жеткізілген. Бұдан бөлек тағы да 3 науқас тікұшақ арқылы жеткізілді. Осы уақытқа дейін зардап шеккендерге операциялар жасалып, қосымша қызметкерлер де тартылған. Ал жеңіл-желпі жарақат алған науқастар дәрігерлердің қарауынан кейін амбулаториялық емге жіберілген. Бауыржан Жақсымбет, Ерболат Қуанышев, ұлттық арна. Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай республикадағы барлық облыс Семей қаласын абаттандыруға ақша аударады. Бұл туралы қала әкімі Ермак Сәлімов есеп беру жиынында айтты. Еліміздегі барлық облыстың басшылығымен тілдесті. Қазіргі уақытта қажетті жобалық сметалық құжаттық әзірлеп жатырмыз. Облыстардан түскен қаражатты негізінен үй аулаларын абаттандыруға жұмсаймыз, деді Ермак Сәлімов. Оның айтуынша, Әуезов даңғылы Алматы облысының қаражатымен абаттандырылады. Сондай-ақ көп күттірген орталық саябақты жөндеу жұмыстары да биыл аяқталады. Дегенмен де биылғы жоспарымыздың басым бөлігін іске асыруға өз облысымыздан қаражат бөлінетіні анық, деді қала әкімі. Семейде биыл тұңғыш рет дамыған елдердегі сияқты қоқыс қалдықтарын сұрыптау жүйесі қолға алынбақ, яғни еуро контейнерлер қойылып, қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған алаңдар жасалатын болады. Бұл үшін қомақты қаражат бөлініп отыр. Сондай-ақ қаламызда қаңғыбас иттердің мәселесі де шетелдік грант есебінен шешілмек. Қала әкімі Ермак Сәлімовтың халық алдындағы есеп беру кездесулерінде көп көтерілген мәселелердің бірі қоқыс шығару болды. Бұл шаһарымызда жыл 12 ай бойы өзекті. Тұрғындар қатты тұрмыстық қалдықтардың шығарылмауынан түрлі аурулардың таралуы мүмкін деп қауіптенеді. Ке қояр сұрағым, мына көктеміне келді ғой. Жер кебеді, қар еріп кеткеннен кейін табиғи қоқыстар, мына бейберекет қоқыстар ұшып жатады, иә, соны жаңағы әкететін шығаратын нелер қарастырылған ба? Қала әкімі Ермак Сәлімов бұған дейін де атап өткендей, Семейде болашақта қоқысты бөлек жинау жүйесі қолға алынбақ. Бұл үшін еуро контейнерлерді сатып алып, орнатып, алаңдар салу мақсатында биыл 50 миллион теңге қаржы қарастырылған. Ал қызмет көрсетушілер ескірген техникаларын жаңартулары тиіс. Биылғы жылда 30 миллион қаражат бөлінді. 30 миллион. Ол тек қана сол орындарына. Орындары біздікі бүтшіппей барлығы. Жел соқса алып кетеді дегендей. 45 осындай площадкада ақша бөлінді.
қазіргі недері конкурстары өткілетті, біз оны бейл нетеміз. Екіншіден, қазір мүмкіндік бізде бар, сол жаңа мәшіні алып, контейнерді алып, соғамызға тұрмысыз батырмыз. Кездесулерде тұрғындар қаңғы бас иттер мәселесінде назардан тыс қалдырмады. Оларды қаланың кез келген ауданынан кездестіруге болады. Тұрғындар әсіресе балалардың қауіпсіздігі үшін алаңдаулы. Юнус микрорайоннан. Юнустан. Менің мынандай сұрағым. На біздің микрорайонда қазір кейін кезде иесіз және қаңғып жүрген иттер көбейіп кетті. Нақты сол біздің қалада сонымен айналысатын мекеме бар ма? Не болмаса қайда хабарласуға болады? Өйткені бізде білесіз мектеп, балабақша бар, балаларға кешкілікте өте қауіпті. Қала басшысы бұл мәселемен нақты айналысатын мекеме бар екенін атап өтті. Жұмыстарды жүргізу үшін арнайы қаражат та бөлінеді. Биыл да қарастырылып отыр. Оған қоса қаңғыбас иттер мәселесімен шұғылданатын қаламызда 4 лапы деген ұйым бар. Бізде қаражат қаңғыбас иттерді атуға қарастырылған. Алайда біз бүгінде 4 лапы компаниясы арқылы гранттар тартпақпыз. Ол иттерді зарарсыздандырумен айналысады. Бүгінде олар грантты жеңіп алды. Шетелдік компания мамыр айында келеді. Олардың біздің қала үшін өз шарттары болды. Біз оған көндік, оны орындаймыз. Олар иттерді зарарсыздандырумен айналысады. Сондай қаңғыбас иттерді ұстауға арналған жерде бөлінбек. Бұл Дальний ауданынан қарастырылған. Рысқұл Мадбасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Еңбек ардагері Мұстафа Ілиясов 90 жаста. Осыған орай қала әкімі Ермак Сәлімов пен қалалық мәслихаттың хатшысы Бейсенбек Ақжалов жерлесімізді мерейтойымен құттықтады. Салтанатты шараға ел ағалары Мұстафа Ілиясұлының кезіндегі әріптестері мен шәкірттері қатысып, ізгі тілектерін білдірді. Мұстафа Ілиясов Абай өңірінің тумасы, балалық шағы соғыспен тұспа-тұс келгендіктен еңбекке жастайынан араласады. Университет бітірген соң Қарағанды қаласындағы педагогикалық училищеде 5 жылдай қызмет атқарады. 1958 жылы Семейге оралып, Знаменка ауылындағы мектепке директор болып тағайындалады. Мұнда өзін білікті басшы ретінде көрсете біледі. Бұл туралы шәкірттерінің бірі Амантай Доғалақов былай деп еске алады. Сол кезде біз мектептің 5-6 класының балалары болатынбыз. Ака жаңа айтып кеттім, қанша балалар тәрбие, қанша ғалымдар, қанша мына агрономдар, қанша спортсмендер, соның бәрін дайындап неткен еңбегі осы кісінің соңғы күні бүгінге шейін бағалап жатыр. Мен айтайын сізге, 6 профессор шықты осы кісінің, әрбір салады бәрі. Сондықтан енді бұл кісіні біз құрметтейміз, жаңа құттықтап жатырмыз, алдында да құттықтап жүретінбіз өзін бұл кісіні. Бір жағынан мұғалім, екінші жағынан әкеміз сияқты болды. Себебі біз интернатта өскен балаларымыз. Интернатта 160 бала болды, көбі детский домнан келген балалар. Кейіннен сол кездегі Новопокровка аудандық білім бөлімінің меңгерушісі болады. Көп уақыт өтпей Бородулиха аудандық атқару комитеті төрағасының бірінші орынбасары лауазымына тағайындалып, 15 жылдай ауданның өркендеуіне үлес қосады. 1978 жылы облыстық баспа, полиграфия, кітап саудасы жөніндегі басқармаға басшы болады. Салтанатты шарада еңбек ардагерінің ерен еңбегі туралы айтылып, құрмет көрсетілді. Шаһар басшысы Мұстафа Ілиясұлын қалаға сіңірген еңбек үшін төс белгісімен және құрмет грамотасымен марапаттады. Бүгінгі бас қосу арқылы алдымен бір-бірімізді көруге мүмкіндік туды. Екіншіден құрметті ақсақалымыз Мұстафа Ілиясовтың мерейтойына орай ізгі тілегімізді арнамақпыз. Мұстафа Ілиясұлы үнемі бізбен бірге. Ол біз ғана емес, жас ұрпаққа үлгі-өнеге. Ардагерімізге айтар алғысымыз шексіз. Мұстафа Ілиясұлы жарты ғасырдан астам еңбек етіп, зейнеткерлікке шыққан соңда қоғамдық жұмыстарға белсене араласады. Облыстық ардагерлер ұйымында да еңбек етеді. Бүгінгі жастар айтын ең бірінші өте таза болу керек. Жұмысына берік болу керек. Және үлкен тапсырманы дер кезінде орындамаса тағы да болмайды. Енді жастар жас кезінен бастап еңбек жасау керек. Мысалы, біздің жаңа айтып отырмын ғой мен, 10 жастағы, 15 жастағы балалардың барлығы соғысып отырған еңбек жасайды.
соның бірі менің өзім болатын. Мұстафа Алиясұлының көп жылғы еңбегі бағаланып, екі мәрте еңбек қызыл ту орденімен, құрмет белгісімен және бірнеше медальдармен марапатталған. Жерлесіміз 2000 жылы Семей қаласының құрметті азаматы атанады. Еңбек ардагері бүгінде жас ұрпақты патриоттық рухта тәрбиелеуге үлес қосып келеді. Рыскүл Мадвасова, Қайрат Қожахметов, Семей телеарнасы. Әкімшілік құқық бұзушылыққа қатысты шешімдердің орындалуына бақылауды күшейту және салынған айыппұлдарды өндіру мақсатында Семейде борышкер 2020 жедел алдын алу шарасы өтуде. Ол ақпанның 8-і мен 16-сы аралығын қамтиды. Жедел іс-шара басталған 3 күн ішінде тәртіп сақшылары 163 борышкерден 1 миллион 707 мың теңгеден астам берешекті өндіріп алған. Салықты және айыппұлды уақытылы төлемесеңіз, көлігіңіз тәркіленеді. Семейде борышкер 2020 акциясы өтуде. Жедел алдын алу шарасының басты мақсаты әкімшілік жазаға тартылып, қарызын төлеуден жалтарып жүрген тұлғалардан айыппұл өндіру. Ақпанның 8-і күні басталған жедел іс-шара барысында 3 күннің ішінде полиция қызметкерлері 163 борышкерден 1 миллион 707 мың теңгеден астам берешекті өндіріп алған. Салынған айыппұлдарды және жеке процессуалдық орталықпен шығарылып отырған мәжбүрлік өндіріп алу үшін поток міне автокөлігі және де прокуратура қызметкерлерімен жеке сот орындаушымен борышкер өткізіліп отыр. Жалпы Семей қаласы бойынша 438 адамға айыппұлының бар екендігі ескертілген. Оның жалпы сомасы 3 миллион теңгеден асады. Шаһарымызда шетелдік нөмірмен жүрген 17 көлік иесіне де берешектің бар екендігі хабарланған. Олардың жиыны 125 мың теңгеден астам берешек бар. Былтыр 2019 жылы көлік құралдар иелері көп мөлшерде қарыз болған 11 көлік құралы жеке арнайы тұраққа кіргізілген. 2020 жылы өткізіліп отырған қаңтар айынан ақпан айына дейін айыппұл төлемегендердің 839 борышкері 9 миллион 800 мың теңгеге салынған. Шара барысында полиция қызметкерлері борышкерлердің мекен жайларын аралап, салынған әкімшілік айыппұлдарды дер кезінде өтеу керектігі жөнінде тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар айыппұлдарды өндіру жөнінде СМС хабарламалар да таратылуда. Ержан Ақпаевтың мәліметінше былтыр өткізілген акция барысында 10900 борышкер тіркелген. Оларға жиыны 72 миллион 708 мың теңге айыппұл салынған. Нәтижесінде 3651 борышкерден 10 миллион 656 мың теңге өндіріліп алынған. Атап өтерлігі, борыш кер жедел алдын алу шарасы ақпанның 16-сына дейін жалғасады. Гүлназ Қаукен, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Зағип және нашар көретін азаматтарға арналған кітапханада ерекше кітап көрмесі ұйымдастырылды. Ол аудиогид форматында өткендігімен ерекшеленді. Шара Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналды. Ола Абайға адалдық. Осындай атаумен зағип және нашар көретін азаматтарға арналған мамандандырылған кітапханада аудиогид түріндегі кітап көрмесінің тұсаукесері өтті. Кітапханаға келушілер көптеген жаңа ақпаратқа қанығып, әдебиеттің алуан түрімен танысуға мүмкіндік алды. Олардың назарына Абайдың еңбектері ғана емес, сондай-ақ ұлы ақын туралы жазылған кітаптар мен ескі және жаңа газеттер мен журналдардағы мақалалар, сондай-ақ ақын шығармаларының аудармалары да ұсынылды. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің жетекшісі Назерке Аққожина аталмыш шараның негізгі мақсаты мамандандырылған кітапхана оқырмандарын қазақтың бас ақыны ойшыл Абай Құнанбаевтың өмірі мен шығармашылығымен таныстыру екендігіне тоқталды. Бұл кісілердің көкірегі ойы, бұл кісілердің кітапқа деген құмарлығы ерекше, бұл кісілердің қызығушылығы ерекше. Бұл кісілер жаңағы мемлекеттік тілде болсын, ресми тілде болсын, кез келген әдебиетке, көркем әдебиетке деген сұраныс өте көп, оқырмандардың тарапынан қызығушылық өте зор. Яғни біз осы мақсатта сол үшін бұл кісілерге көбірек мағлұмат беру үшін, жаңа дүниелер ұсыну үшін жұмыс істеудеміз. Кітапхана оқырмандарын қолдау мақсатында қалалық мәдениет сарайы мен мамандандырылған кітапхана арасында өзара ынтымақтастық туралы меморандум жасалды. Оның аясында мемлекеттік және орыс тілдерінде CD дисклерде аудиокітаптар шығарылмақ. Алғашқы аудиокітаптар Абай Құнанбаевтың шығармалары болады. Оқырмандар аталмыш шараның үлкен жобаның бастамасы екендігін атап өтті. Былай айтқанда, Абай біздің мақтанышымыз. Абаймен мақтанамыз. Абайды алдымызға алтын жұлдыз қазық деп ойлаймыз. Темір қазығың осы Абай болу керек. Абайдың жолымен жүрсек адаспаймыз. Білімді Абайдай ұстайтын болсақ, кемеңгер болмасақ та әркім өз басын алып жүре алады.
Кітап көрмесі жыл бойы жұмыс істейді. Осы уақыт ішінде ол жазушы туралы жарыққа шығатын жаңа басылымдармен үнемі толықтырылып отырады. Мұндай аудио көрме Семейде алғаш рет ұйымдастырылған. Бұл тұңғыш рет біздің кітапхана тарихында болып отыр. Енді Абай Құнанбаевтың 175 жылдық толуына байланысты рухани жаңғыру бағдарламасы аясында біз өзіміз бір жоба жазғанбыз. Онда біз Абай кітап поэмаларын төрт түрлі форматта шығармақшымыз. Поэмалар басып шығарылады, аудиокітаптар мен графикалық басылымдар шығады. Таяуда кітапханаға Брайль шрифтімен жүретін заманауи принтер сатып алынды. Енді Брайль шрифтімен басылған Абай Құнанбаевтың қара сөздері мен шығармаларын шығару жоспарлануда. Айта кетерлігі, арнайы принтерді мамандандырылған кітапхана мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінен Даксбери бағдарламасы бойынша алды. Оны іс жүзінде сынап көрген кітапхана қызметкерлері принтерде басылған туындылармен көрмені толықтырмақ ниетте. Бақытгүл Қазиев, Эльмира Жүрсінбекқызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Балалар білімдерін мектептен тыс қосымша білім беру ұйымдарында жетілдіреді. Бүгінде қалада мектеп оқушыларын жан-жақты дамытуға бағытталған 7 мекеме бар. Олар 14 мыңнан астам мектеп оқушысы өнер біліммен сусындауда. Қосымша білім беру ұйымдары үздіксіз білім беру жүйесінің бір бөлігіне айналды. Бұл жүйе әртүрлі жастағы балалар мен жасөспірімдердің танымдық қабілеттерін дамытуға, қызығушылығы мен сұраныс деңгейін арттыруға мүмкіндік береді. На сегодняшний день у нас в городе. Бүгінгі күні қалада білім бөлімінің құзырында 7 мекеме бар. Оларға 14 мың бала барады. Бұл мекемелер қаладағы мектеп оқушыларының 38% қамтып отыр. Қосымша білім беру екі бағыттан тұрады: мәдени және балалардың уақытын тиімді пайдалануға, сонымен қатар білімдерін арттыруға арналған. Қосымша білім беру ұйымдарының бірі биологиялық орталық. 80 жылдан астам уақыт балаларды табиғат әлемінің қырсырын ұғындырып, түрлі зерттеулер жасауға баулып келеді. 50-ден астам үйірменің барлығы балалар үшін тегін өткізіледі. Декоративті қояндар, басы, арыстанның басы сияқты. Мынау балалар тегі үшінді қоян, міне сары түсті. Таңда біз оларды не істейміз? Ерекшелік жүндері әдемі болады. Аталықтарына қарағанда, иә, өте әдемі, түстері қою болады. Көздері қарандашы, жарқырап тұрады екен, иә. Бұйырса, олардан да жаңадан ұрпақ күтеміз, иә. Бүгін біз хайнақтарды, тиімдерді, қояндарды тамақтандырамыз. Олардың салмақтарын дәптерге жазамыз, оларға қараймыз, қоректендіреміз. Қызықты, иә, себебі оларды біз бақылаймыз, қолымызға ұстаймыз. Әртүрлі тақырып өтеді. Бүгінгі балаларға енді түсіндірген тақырымыз негізгі мақсаты тірі табиғат мүйістер жануарын толық мәлімет беру, олардың күтіп баптау ережелімен және практика жүзінде оларға тамақтандыруды, рационын құру тәсілдерін үйретіп жатырмыз. Ал балаларды өнерге баулып жүрген татар өнер мектебінің қызмет еткеніне 30 жыл. Осы уақыт аралығында мыңдаған бала қанаттанып, өнердің биік шыңдарын бағындырды. Бүгінде 200-ге тарта бала оқып жүр. Продукт. Бұл тәуелсіз Қазақстанның өнімі деп айталамын. Елбасы саясатының арқасында біздің жұмысымыз жалғасып келеді. Қазақстанның кез келген азаматы ұлтына қарамастан өз мәдениетін, тілін дамыта алады. Біз 30 жыл болды жұмысымызды дамытудамыз. Өз ұлтымыздың әнбиін, тілін насихаттап, қазақ халқының да өнерін биікке көтеріп келеміз. Балалар домбыра, баян, скрипка, гитара, флейта, фортепиано сияқты көптеген саз аспаптарын меңгеріп, халықаралық, республикалық деңгейдегі байқауларда қала намысын абыроймен қорғап жүр. Өнер мектебі жаңа ғимаратқа көшкенде балалар санын 500-ден асырып, қазақтың қобызы мен орыстың балалайкасы сынды өзге де ұлт аспаптарының үйірмелерін қосуды жоспарлауда. Гүлназ Қаукен, Нұргүл Садықова, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Мектеп оқушыларының демалыстары жалғасуда, Семейде екінші күн сабақ өткізілмеуде. Бүгін ауа райының қолайсыздығына байланысты, атап айтқанда қауіпті көктайғақ салдарынан мектепке бірінші ауысымдағы барлық сынып оқушылары мен колледждердің бірінші, екінші курс студенттері сабаққа барған жоқ. Сондай-ақ екінші ауысымдағы бірінші, тоғызыншы сынып оқушылары үшін де сабақ тоқтатылды. Мұндай шешім ауа температурасының таңертең 13 және күндіз 16 градусқа дейін төмендеуімен секундына 10 метр жылдамдықта желдің соғуына байланысты қабылданды. Алдағы тәулікте ауа температурасы одан әрі төмендейді деп күтілуде. Түнде -22-23 градус аяз болады деп болжануда. Сонымен қатар қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мәліметі бойынша бүгін өңіріміздегі екі тас жол жабылған.
Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semitv.kz сайтынан көре аласыздар. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.